Павлодар облысы 70-ке жуық шағын мұз айдынын ашады. Шаңғы жолдарымен балаларға арналған сырғанақтар да көптеп салынады. Бұқаралық спортты дамытуға мектеп ұжымдары да көптеп көмек береді. Яғни білім ордалары жанынан шағын корттар жасақталады. Бұл облыс ортағындағы ірі мектептердің бірі, мыңнан астам оқушы білім алады. Араларында аймақ пен еліміздің көп байрағын желбіреткен спортшылар жетерлік. Балаларды салауатты өмір салтына баулу мақсатында мұғалімдердің бастамасымен шағын мұз айдыны құйылды. Вика, скажи, скажи, Вика. Виктория мен Милана мектеп жандағы мұздың қатуын көптен күтті. Конькелерін сайлап, осы жерге алғашқылардың бірі болып келді. Енді сабақтан бос уақытта сүйікті істермен айналысады. Ең бастысы жағдай жасалған. Мы обрадовались, что залили каток здесь. Мұғалімдеріміз бізге тамаша сый жасады. Қуанып қалдық. Үйдің жанында біз үшін өте ыңғайлы. Болашақта мәнерлеп сырғанағым келеді. Әзірге құрбыммен коньки теуіп жүрмін. Это вообще красивый спорт. Коньки теу әдемі спорт түрі. Жаныма өте жақын. Өзімді мұз үстінде ұшып жүргендей сезінемін. Сырғанауды ағам үйретті. Бұған дейін басқа жерлердегі корттарға барып жүрдік. Қазір осында келіп жүрміз. Мұғалімдер қыс мезгілінде оқушылардың бос уақытын тиімді қамтуды көздейді. Бұл мақсатқа спорт арқылы жетуді қалайды. Мұз айдындары сырғанақтар мен шаңғы жолдарын жасаулары сондықтан. Это недолгий процесс. Шағын нысанды жасақтауға көп уақыт кетпейді. Ауа райы қолайлы болса болғаны. Балаларды спортқа бейімдеп, салауатты өмір салтына баулығымыз келеді. Әсіресе пандемия кезінде оқушылардың денсаулығына алаңдаймыз. Сондықтан осы тектес объектілерді өз күшімізбен жасадық. Осы тектес коньки тебу орындары Павлодар қаласының барлық мектептерінде бой көтермек. Бас аяғы 42 шағын мұз айдыны салынады. Ал бірнеше күннен кейін шаңғышылар да көптен күткен жаттығуларына шығады. Облыста қысқы спорт маусымы ресми түрде ашылады. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар.